Қостанайдағы баспана дауы президентке дейін жетті. Облыс орталығының тұрғыны Елена Шарафуддинова әкесінен қалған үйді біреулер жалған құжат жасап сатып жіберген айтады. Ал баспананың жаңа иесі бәрі заңды деп отыр. Себебі Еленаның әкесі көзі тірісінде үйін үлкен қызы Людмилаға мұра қалдырыпты. Сондықтан біз баспананы заңды иесінен сатып алдық дейді. Шым-шытырық мәселенің шырмауын әріптесім Дәуренбек Әбдібек тарқатып көруге тырысты. Тұрғаймсы. На их территорию. Еленаның әкесі бұл үйді 1954 жылы салыпты. Отбасында екі бала болған Елена мен Людмила. Үлкені 1976 жылы Ресейге кетіп, со жақта тұрақтап қалған. Ал 2020 жылы үйдің жаңа иесі пайда болады. Баспананы Людмила берген кепілхат арқылы делдалдан сатып алғанын айтыпты. Үйді сатуға негіз болған әкемнің Людмилаға үйді мұраға қалдырғаны жөніндегі құжаттың заңдылығын анықтау мүмкін болмады. Сот бұған назар аудармады. Ресейлік азаматшаның үй тұрған жерді жекешелендіріп алғаны мәлім болады. Ал заң жүзінде бұл мүмкін емес. Алайда сот үй тұрған жерді шетелдік азаматтың жекешелендіруі заңға қайшы емес дейді. Осылайша сатып алу келісім шартын өзгеріссіз қалдырған. Через поддельные документы дома. Но судья даже разбираться не стал. Бұл Еленаның ұлы Русланның президентпен кездескен сәті. Ол атасынан қалған үйді сот арқылы қайтарып алуды қалайды. Амалым таусылғасын президентке жолығуға тырыстым деген жігіт мұның оңай болмағанын айтады. Ол өрттен зардап шеккендермен сөйлесіп болған соң көлігіне қарай кетіп бара жатты. Сол сәтте мен бізге көмегіңіз керек деп айқайладым. Президент мені естіп, тоқтап, қасына шақырды. Сот орындары Русланды бірнеше рет әңгімелесуге шақырған, бірақ істі қайта қарау мәселесі көтеріліп жатқан жоқ. Біз даулы баспананың жаңа иесімен де кездестік. Аты жөнін жариялаудан және жүзін көрсетуден бас тартқан ол үйді заңды түрде рәсімдегенін айтады. 2020 года я не могу въехать в свой дом. 2020 жылдан бері сатып алған үйіме кіре алмай жүрмін. Олар ылғи жанжал шығарып, маған күш көрсетуге дейін барады. Тіпті үйіме белгісіз біреулер қасақана от қойды. Үйдің жаңа иесі сатып алған кезінде мұнда Шарафуддиновтер тұрмағанын айтады. Баспананың мұрагері Людмила мен де байланыс орнатқан. Жанжал толастамайды, тұру мүмкін емес, сондықтан сатылымға шығардым деп отыр. Қос тарап таласқан үй қазір жартылай қирап, ауласы қоқысқа толып, қаңырап бос тұр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан, Қостанай.